Бізге мынадай есеп берілген. A, B, C, D кез келген трапеция. Осы трапецияның B, C және A ды өзара параллел табандарының ұзындықтары белгілі. B, C-ның ұзындығы 3-ке тең, ал A, D-ның ұзындығы 4-ке тең. Осы трапецияның диагональдарының қақ ортасын қосатын E, F кесіндісінің ұзындығын табуымыз керек. Яғни E нүктесі AC диагональның қақ ортасы болады, F нүктесі BD диагональның қақ ортасы болады. Сонда міне EF кесіндісінің ұзындығын табу керек. Енді бұл есепті оңай қарапайым әдіспеннен қалай шығаруға болады? Ол үшін былай етеміз. Мынау EF кесіндісін оңға қарай жалғастырайық. Баспа түспен алайын. Мінекей. Және оның қиылысқан жерін бір әріппенен белгілеп қояйын. К әріпі болсын. Сонда FK кесіндісі, кесіндісіндегі К нүктесі CD қабырғасының қақ ортасына барып түседі. Олай болса FK кесіндісі мынау BCD үш бұрышының, мына үш бұрыштың BC қабырғасына параллел жатқан орта сызығы болады. Мына FK мына үш бұрыштың орта сызығы болады. Ол BC қабырғасына параллел жатқандықтан, енді BC-ның ұзындығының жартысына тең FK. Орта сызық өз параллел жатқан табанның жартысына тең деген. Олай болса FK-ның ұзындығы 1.5 болады. Енді ары қарай. Енді біз ACD үш бұрышын қарастырайық. ACD үш бұрышында EK қабырғалардың ортасы болғандықтан AD қабырғасына параллел жатқан орта сызық болады. Бұл да осы ACD үш бұрышының орта сызығы болады. Олай болса AD қабырғасының ұзындығы 4 болса EK орта сызығының ұзындығы 2-ге тең болады, 4-тің жартысы. Ал енді EF кесіндісі неге тең болады? Яғни EF кесіндісі менен 1.5 екеуі бірігіп, яғни екеуі қосылып 2-ге тең болса, онда мына жердегі EF кесіндісінің ұзындығын табу үшін 2-ден 1.5-ды алып тастаймыз. Яғни X мына жерде 0.5-ге тең болады. Яғни бұл есептің жауабы мінекі осылай оп-оңай шешуге болады. Жауабы 0.5 екен.